Конституциялық кеңестің осы қаулысына сәйкес орталық сайлау комиссиясы президенттікке үміткер Қасым-Жомарт Тоқаев кандидатурасының талаптарға сай келетінін жариялады. Енді барлық өңірде Тоқаевтың сенімді өкілдеріне Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидатты қолдайтын қолдарды жинау үшін қол қою парақтары беріледі. Нұротандықтар тіркеу уақыты біткенге дейін 118 мың адамның қолдауын жинау керек. Одан бөлек осы мерзімге дейін қазіргі мемлекет басшысы денсаулық жағдайы мен салықтық берешегінің жоқтығы туралы анықтамалар тапсыруы тиіс. Қол жинауды президенттікке кандидаттың сенім білдірген адамдары жүзеге асырады. Сенім білдірілген адамдарды тіркеуді аумақтық сайлау комиссиялары орталық сайлау комиссиясының 2011 жылғы 21 қарашадағы номер 62-108 қаулысының бекітілген нұсқаулық негізінде жүзеге асырады.